Украина халқын қолдау үшін Еурокомиссия мен Канада үкіметі бірлесіп 9 миллиард 1 миллион евро бөлді. Польша астанасы Варшавада өткен донорлар отырысына қатысқандар жиынды қаза тапқан украиналықтарды 1 минут үнсіз еске алумен бастады. Қаражат, қарыз немесе қайтарымсыз грант есебінде берілмек. 7 миллиард 3 миллион евро басқа елге бас сауғалауға мәжбүр болған босқындарға, ал қалғаны отанында қалған украиналықтарға бөлінеді. Айта кетейік, Украинадан қашқан тұрғындар саны 4 миллионнан асады. Ал ел ішінде 6,5 миллион адам осы. Еурокомиссия өз тарапынан 1 миллиард евро бөледі. Оның 600 миллионы Украина билігіне және Біріккен ұлттар ұйымының құрылымдарына аударылмақ. Ал қалған сома Украинаға көршілес елдерге беріледі. Бұл қаржы босқындардың білім алу және жұмысқа орналасу қажетіне жұмсалса дейміз. Достарым, гуманитарлық дағдарыс ушығып барады. Сондықтан біз жұдырықтай жұмылып, көмек беруді үдете түсіміз керек. Әлем елдерінің үкіметтерін, жеке компаниялар мен халықтарды босып кеткен барлық украиналықты қолдауға жұмылдырайық.